Нұрсұлтан Назарбаев жоғарғы сот кеңесінің төрағасымен кездесті. Анатолий Смолин мен мемлекет басшысына кеңестің 2016 жылы атқарған жұмыстарының қорытындылары туралы баяндап, жүз нақты қадам ұлт жоспары аясында судьяларды іріктеудің тетіктері жөнінде мәлімдеді. Елбасы жаңа ережелер мен заңдарға сәйкес сапалы кадрларды саралауда жоғарғы сот кеңесінің маңызды рөл атқаратынын айтты. Сондай-ақ сот қызметіне басқа органдардың алаласуына жол бермеу керек, деді президент. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев сот жүйесіндегі кадрлық жұмыстарды одан әрі жетілдіруді тапсырды. Мы впервые создали автономный высший судебный совет, чтобы была полная объективность, невмешательство. Отсюда мы ведем отбор согласно новым правилам, новым законам, чтобы непосредственно, автономно решать вопросы, касающиеся качества судей, подбор их, конкурс. Проведенная реформа дала свои результаты. Таңдардың бірінен баста біз жаңа форматта жұмыс жасап жатырмыз. Біздің жұмысымыз 100 нақты қадам ұлт жоспарын орындауға бағытталған. Нақтырақ айтқанда 17 қадам, яғни судьяларды іріктеу талаптары мен тәртібін күшейту. Жаңа реформалар бойынша судья қызметіне кәсіби және өмірлік тәжірибесі мол азаматтар тағайындалады. Қазір судьялардың орташа жасы 35 құрайды. Бұрын 28-29 жастағы азаматтар болатын.